19-ші қазан құтқарушылар күніне орай номері 13-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде баспасөз туры ұйымдастырылды. Бақ өкілдері бас қосқан жиында техникалар мен құралдар көрмесі, құтқарушы иттердің қабілеттілігін көрсету, оқу мұнарасынан жедел құтқару жасағының жаттығулары, өзін өзі құтқару секілді әдіс-тәсілдерді көрсетті. Сондай-ақ драгер тыныс алу құрылғысын төтенше жағдай кезінде қолданылатын техникалардың гидравликалық және су асты іздеу аппараттарының қолданылуы жолдарын түсіндірді. Одан бөлек тілшілер құтқару құтқарушылардың киімін киіп өрт сөндіру аппараттарының жұмыстарымен де жіті танысты. Айта кетейік, аталмыш жиынның басты мақсаты құтқарушылардың ерлігін насихаттау, азаматты қорғау органдарының имиджін арттыру. Бүгінгі мына шарамыз, өткізіліп жатқан шарамыз мына құтқарушылар күніне арналып отыр. Сол мына бұқаралық ақпарат өкілдеріне, қызметкерлер өкілдеріне біздің күнделікті жұмыстарымызды, қызметкерлеріміз қандай жұмыстар мен кездеседі, біздің қандай құралдар бар екенін, қандай техника бар екенін соны жақынырап сіздермен таныстырып, сіздерге бүгінгі ашық күні деп қой, есігі ашық күні, день открытых дверей дегенде, сол қандай техника бар екенін, қандай құралдар, кинологическая служба деп қызмет бар, кинологтар. Сол біздің кинологтарымыз жұмысын көрсетіп, жақынырақ сіздерді таныстырып, сол осымен бүгінгі мақсат осы.